Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде аспаздық лига бағдарламасы. Және оның жүргізушісі мен, Мариям Думан. Біз бағдарламамызды бастаймыз. Бүгін біздің ас үйіміздің қонағы елімізге танымал спортшы. Еркін күрестен спорт шебері, ережесіз жекпе-жектен әлем кубогының иегері, кәсіби панкратионның Азия чемпионы Дәнеш Дүнгенбаев. Дәнеш Дүнгенбаев, еркін күрестен спорт шебері, ережесіз жекпе-жектен әлем кубогының иегері, кәсіби панкратионнан Азия чемпионы. Кәсіби рекорды 82 рет кездесу өткізіп, бірде бір рет жеңілмеген. Барлығын мерзімінен бұрын жеңіспен аяқтаған. Бірнеше дүркін халықаралық турнирлердің жеңімпазы. Ұлттық жекпе-жектен Қазақстан Республикасының аға жаттықтырушысы. Дәнеш аға, ас үйімізге келе қойыңыз, түрге шыға қойыңыз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өтеміз. Ал енді жақынырақ келіңіз. Жалпы енді көңіл күйіңіз жақсы көрініп тұр. Және де бізбен бірге аспаздық лига бағдарламасында ерекше бір тағам дайындауға бір әзір келген сияқтысыз, көрініп тұр сізден. Әзірсіз ғой, үйде тағам дайындайсыз. Дайындаймыз. Ол да көрініп тұр негізі бойыңыздан. Иә. Ендеше біздің бірінші дайындайтын тағамымыз әрине бұл тауық еті мен көк жуа қосылған бәліш. Оған тауық еті, ұн, жұмыртқа, ас содасы және де көк жуа қажет. Ал екінші дайындайтын тағамымыз ол құймақ және де алма қосылған құймақ, ерекше құймақ болады. Оған ұн, қант, жұмыртқа, ас содасы және де әрине алма қажет болады. Тауық етін пісіреміз, Дәнеш аға. Тауық етін пісіру үшін ең алдымен плитаны, индукциялық плитамызды қосамыз. Бұл плитаның ерекшелігі барлығы, осы біздің тұрақты көрермендеріміздің барлығы біледі. Яғни саусақтың ұшымен отты бүйтіп келістіруге болады. Тез арада суды қайнату үшін тез қайнату режимі бар. Яғни мінекей былай қоса саласыз. Сонда әп сәтте суымыз қайнай салады. Оған әрине алдын ала бүйтіп етті сала салайық. Өйткені біздің бәлішімізге еттің піскені. Піскен ет қажет. Мінекей кішкене тұз салайық. Дәнеш аға, бұл плитаның тағы да бір ерекшелігін көріп тұрсыз ба өзіңіз? Ерекшелігі неде? Қалай ойлайсыз? Ерекшелігі ешқандай бір несі жоқ екен бұның. Артық ештеңіз жоқ, иә? Де, былай қарасаңыз, бұл индукциялық плита болған соң от шығып тұрмайды, иә? Бірақ та, яғни виртуалды оттың көрініп тұрғаны байқап тұрсыз ба? Байқап тұрмын. Иә, мінекей осымен ерекшеленеді. Яғни сіз алыс отырсаңыз да, бүйтіп қайта-қайта тұрып қарай бермейсіз, отынан индукциялық, яғни виртуалды отынан білініп тұрады, иә? Плитамыз қосылып тұр. Сіз не істейсіз? Сіз жуаны... Сізге көмектесек. Я, маған көмектесесіз, яғни жуаны турайсыз. Кішкене жаңағы... Сақтап тұрып болады. Я, сақтап тұрсаңыз болады. Турай берген, не? Турай беріңіз алмен. Сақты осылай болады ма? Я, осылай болады. Өзіңізге енді жаңағы... Тамақ жасамал көп. Көп болды ма? Қанша уақыт болды тамақ жасамағалы? Біраздай болды, командировкада болды. Енді... Сақта қалай болады ма жоқ тарда? Осылай әдем болды да. Я, осылай, турай беріңіз. Жалпы енді, Дәнеш аға, ең бірінші біздің дәстүрлі сұрағымыздан бастайық. Жалпы осы дүние жүзінде ең үздік аспаздар білеміз, ол ер азаматтар. Өзіңіз осы ер азамат аспаздарға қалай қарайсыз, көзқарасыңыз қалай? Көзқарасым дұрыс, неге десеңіз, ер азаматтардың жасаған тамақтары өте дәмді болады. Өзімде арасында тамақ істеп қызып, дайырымыз мақтап жатып, дөте дәмді болып тамағымыз. Сонда қалай ойлайсыз, неліктен? Неліктен жаңағы ер азаматтың дайындаған тағамдары дәмдірек болады әйелдерге қарағанда? Мен өз ойым көз қарасымдан ер азаматтың тамақ істегенде көңіл бөліп тек қана тамаққа. Дәнеш аға, сөзіңіз аузыңызда мінеке көрермендерімізге айтып өткім келіп тұр. Дәл осы жерде мінеке. Бір минут өткен жоқ, бір-екі минут өткен жоқ, суымыз қайнап қалды. Осы орайда, егер су қатты қайнап кеткен жағдайда, тез азайту режимі бар, мінекей. Біз, яғни оны біз бүйтіп саусақтың үшімен бүйтіп бірге әкеліп қоямыз, отты сүйтіп басамыз. Мінекей, отымыз басылғаннан кейін
орташа отты таңды. Енді мінекей жуа туралды, етіміз қайнап жатыр. Осы екі жұмыртқаны біз араластырып, кішкене ғана тұз салдық. Енді бұған бізге, яғни, қаймақ қажет. Мінекей Samsung-тың тоңазытқышынан, яғни біз, мінекей қарап отырсаңыз, көлемі жағынан шағын болғанмен ішіне көп деген заттар сияды. Ет тағамдар болсын, жаңағы жеміс-жидектері болсын, барлығын салсаңызда бір-бірімен иістері араласпайды, сонысымен ерекшеленеді. Жалпы осы Samsung ас үйге қажетті тұрмыстық техникаларды шығарған кезде барлық жағдайларды, барлық мүмкіндіктерді ойлап шығаратын сияқты, я, барлығын қарастыратын сияқты. Және де мінекі өзімнің жақсы көретін адал өнімінің жаңағы сүт тағамдарын жақсы көремін, мінекі адалдың қаймағын. Мен міндетті түрде үйге жаңағы сүт тағамдарын таңдаған кезде осы адалдың сүтін жақсы көремін, адалдың кілегейін жақсы көремін, адалдың қаймағы. Қаймағының дәмі өте керемет, бір ерекше деп айтсам болады. Өзіңіз адалды жақсы көресіз бе? Жақсы көремін. Әлде таңдамайсыз бе? Әлде білмейсіз бе? Көбінесе енді әйеліміз алады ғой, әйеліңізбен бірге дүкенге барып сатып аласыз ба, бірге көмектесіп? Болады, болып тұрады ондай. Иә. Енді мінекей қамырымыз дәмді болу үшін, жаңағы нәзік болу үшін біз осындай адалдың қаймағын қосып араластырамыз. 1-2 минуттай араластыруымыз қажет. Қазіргі кезде қазақ жігіттері жаңағы көбіне көп ұлттық жекпе-жектен ережес жекпе-жекке көбіне көп жаңа тартылады. Оның сыры неде? Әлде бұл жаңағы табысты спорт түрі ме? Оның сыры бұл сыр дейтінде бұның бір сыры жоқ енді. Ұлттық жекпе-жек қазір бүкіл дүние жүзінде дамыватқан спорттың бір түрі ғой жаңағы. Айта кетсек, жаңағы Bellator, UFC, UFC дейтін үлкен дәрежеде өтіп жатқан шетелдік жаңағы нелер бар, осы жекпе-жектен бойбес спорт деп айтады ғой. Ал енді өзіміздің Қазақстанға келіп болсақ, осы бірнеше жылдың ішінде осы Қазақстанның әрбір облыстардан жаңағы осы спорт клубтары ашылып жекпе-жек түрінен қазақтың жігіттері осы жекпе-жектен шығып қазір өте жақсы өнер көрсетіп жатыр. Иә. Сондықтан жаңағы егер осы Қазақстанның елінен жаңағы әрбір спорт жаңағы жарыстар болып отырады ғой, сол жарыстардан өзінің мықты екенін көрсетіп жатса, үлкен спорттарға шығып жатса, ол жерде жаңағы гонорар дейді ғой, жаңағы ақшадай табыстары болып жатыр, жоғары болып жатады. Енді осы әлемдік деңгейде осы қазақ жігіттерінің былай енді рейтингі деп айтсақ бола ма, қандай? Дәрежелер жақсы ғой, қазір аты шығып жатқан қазақ спортшылар өте мықты ғой, жекпе-жектен бастап шығып жатқан аттарын айтып өтсек, бізден кейін өскен жаңағы жасөспірім балалар бар ғой, Арман Оспанов. Иә. Мен өзім мысалы ең бірінші осы жекпе-жекті бастап, менен кейін 3-4 жылдан кейін жаңағы Ардақ Назаров ініміз, ол да біраз өнерін көрсетіп жаңағы жетістіктерге жетті. Иә. Қазіргі жастар енді Арман Ашимов бар, айта кетсек, осы жекпе-жек ұлттық спортынан бастап осы қазір үлкен додада өнер көрсетіп жүрген спортшыларымыздың бірі. Жаңағы кішкентай жастарды, жас балаларды жаттықтырасыз ғой, иә? Иә. Осы неге көп жаңағы көңіл бөлесіз? Көбінесе ол спортшылардың жаңағы мен әрдайым жаңағы залда тренировкаға келеді ғой, сол кезде жаңағы балаларға жаттықтырудың басында, жаттығудың аяғында айтып жатамын, сендер енді көшеде басқа жерде жүргенде жаңағы өз күштерін көрсетіп жаңағы жаңағы не дейді ғой, жаңағы төбелеспеңдер деп көбінесе сол несін айтамын. Өйткені мықтылықтарыңды сендер жаңағы неде көрсетіңдер, рингта көрсетіңдер деймін. Жарыстарда, иә, жарыста көрсетіңдер деймін. Жалпы жаңағы жақсы адам болып өскендерге керек қой балаларың, маған осы жекпе-жекпен айналысу үшін әрбір бала бірінші жаңағы намыс дейді ғой, намыс, жүректі болу керек. Неге десеңіз, бұл жекпе-жекке жаңағы әрбір баланың қолынан келе беретін спорт емес бұл. Бұл жерге жүректі балалар, өзіне сенімді балалар шығады да, сондықтан ең қажеті сол жаңағы жүрек. Дәнеш аға, өзіңізге оралатын болсақ, жаңа 8 бұрышқа шыққан кезде, ең алғаш шыққан кезде қандай сезімде болдыңыз? Есіңізге түсіріңізші, қалай өтті? Ең алғашқа шыққан кезде 1996 жылы осы спортты мен бастаған, сол кезде осы Қазақстанда ең бірінші рет шығып жатқан болатын. Иә. Әлі есімде, осы Абай даңғылымен кетіп бара жатқанда осы реклама сілініп тұрған,
сол жерде көріп, осы мен бұғысыны көрген деп көрген енді. А негіз осы жекпе-жекпен айналыспағам, тек қана жаңа еркін күреспен айналысудың, бокспен аздап айналысудың, кейін көрген деп кіріп, осы неде балончылық атында Абай даңғалында өзіміздің. Сол жерде қатыстым, сол жерде чемпион болғаным бар енді. Дәнеш аға, жалпы осы аспаздық лига бағдарламасының мақсаты біздің спортшыларымыздың гастрономиялық жағын байқау. Мінекей сондықтан мына қамырды мен осы уақытқа дейін араластырдым. Енді сіз араластырып көріңізші. Мінекей етіміз пісіп жатыр. Бұған тағы да не қажет? Бұған мен алдын ала ыдыс дайындай берейін. Мінекей ыдысым тұр. Спортшы болғаннан кейін әрине бір ас мәзіріңізде бір шектеу бар тағамдар бар шығар. Жастарға сол жүрген кезде болған сонда нелер. Диета дейді, жемейтін тамақтар болады. Көбінесе жарыстың алдында сұйық сорпа тамақтар біз нетеміз, қабылдаймыз. Қазы-қарта, жылқы, қымыз, шұбат деген сияқты. Олар жаңағы тез. Ол сол кезде дейсіз, ой? Иә, ал қазір жемейтін тағамдарыңыз бар ма? Қазір жемейтін тамақтар негізі бәрін жейміз. Барлығын бірдей жіберуге болады дейсіз. Жасалған тағамдарды мүлдем жемеймін. Одан бөлек тағамдардың барлығын жіберемін дейсіз ғой. Керемет. Етіміз піскен секілді. Олай болса, мен өшірейін. Науқай, болам араластырыңыз. Я, болады. Керемет. Араластырдыңыз. Енді етті турау керек. Ол ыстық етті шығарып алу керек. Бұл еттің жартысын мен тураймын, жартысын сіз турайсыз. Еткені бұл тағамды біз екеуміз бірге дайындауымыз керек. Солай емес пе? Солай. Тұра берсін. Қазір мен оны араластырып саламын. Мінекей мынау сізге. Шағыңыз әнтір. Маған. Ал енді турай берейік. Бүйтіп жұқа ұзынша етіп турай берсек болады. Қай елдің тағамы осы қазақтың тағамына жақынырақ келеді? Қазақтың тағамдарына жақынырақ келетін, шын айтсам, көрген жоқпын мен. Яғни қазақ елі, қазақ халқы қонақ жайлылығымен бір таңғалдырады дейсіз ғой. Одан кейін тағамына, қазақтың етіне, қымызына, қазысына ештеңе жетпейді дейсіз ғой. Сіз енді төрт бұрыштетіп турап жатыр екенсіз, ал мен ұзынша айтып турап қойдым. Жарайды, араластыра берейік. Енді, мінекей, біз қамырды дайындап алдық. Дәне шағамаған көмектесті. Тауықпен жуаны кесіп, турап, араластырамыз. Кішкене ғана енді тұз салайық. Тұз бұрыш салсақ болады. Керемет. Осылай араластырып, енді қамырмен, немесе мына қамырмен араластыруға болады. Әлде екінші әдісі, бірінші жартысын ғана ыдысымызға құйып аламыз, одан кейін екінші жартысын жаңағы тауықтың бетінен бүйтіп құйып қойсақ болады. Ол үшін табамызға біз май жағып аламыз, яғни өсімдік майын жағамыз. Өсімдік майын тоңазытқыштан көрейін мен. Кішкене ғана мінекей осы жерден алып. Өсімдік майы болсын, немесе, яғни сары май болса да болады. Сары май болмаған жағдайда өсімдік майын қойсақ та болады. Кішкене ғана жабысып қалмас үшін. Мінекей енді майды жағып алғаннан кейін бетіне осы қамырдың жартысын бұлай құямыз. Мен әбден мұқият қарап жатым, негесеңіз осы тағамды үйге барғанда жасап көрсем деп тұр. Иә, дайындап көріңіз, міндетті түрде. Дәнеш аға, айтыңызшы, қазақ енді етшіл халық. Етті күнде тұтынасыз ба? Күнде тұтынбасақ та аптасында бір рет екі тұтынып тұрамыз, ет сорпадан тамақты. Енді осы нені салайық, тауық етін салайық. Қасықпен салайын. Тауықтың етін салып болғаннан кейін бетіне тағы да ал енді үстіп шағып шығамыз.
жеткенше осы бәлішті біз пешке саламыз. Ал енді өзіміздің жақсы көретін пешіміз. Самсунгтың тағы да бір осы пеш жайында ерекшеліктерін айтатын болсақ. Бұл пешті басқару өте оңай. Мінекей қажетті уақытыңызды, яғни температураны таңдаймыз, 180 градусқа қоямыз, окейді басамыз. Одан кейін уақытты қоямыз, яғни 30-40 минутқа қоямыз. 30 минутты қоя салайын. Дәнеш аға, бұл пештің ерекшелігі, бұл яғни сіз жоғарғы жағына етті тағам қойып, астыңғы жағына жаңағы тәтті бәліштер болсын, тоқаштар болсын қойсаңыз, әр жақтың өзінің температурасы бар. Етті тағамдар мен тәтті тоқаштардың иістері бір-бірімен араласпайды, сонысымен ерекшелінеді, сонысымен маған ұнайды. Тауық пен көкжуа қосылған бәліш. Алдымен шикі жұмыртқаға тұз қосып, құрамына қаймақ, ұн, ас содасы және қопсытқыш қосып араластырамыз. Піскен тауықтың төсетімен майдалап туралған көк жуа және пиязды қамырға қосамыз да, сұйық май жағылған қалыпқа салып, үстіне үпкіштен өткізілген қатты ірімшікті қосамыз. Пешті 180 градуста қыздырып, 40 минут бойы пісіреміз. Құрметті көрермендер, мінекей біз тауық және жуа қосылған, көк жуа қосылған бәлішті пешке салдық. Енді екінші дайындайтын тағамыз бұл алма қосылған құймақ. Ал енді құймақ дайындау үшін, Дәнеш аға, сіз мына алманы я екіге бөліп, жұқайтып турап беріңіз маған. Ал мен қамырды дайындайын. Ал біз әңгімемізді жалғастырмас бұрын, қазір мен дәл қазір айран алайын. Біздің айран тоңазытқышта тұр. Енді мінекей қай айранды алсам болады екен? Айранның түр-түрі, жеміс-жидектердің түр-түрі, ет, балық, барлығын осы тоңазытқышқа салсақ, барлығы бірдей сия береді. Және де мінекей. Өзіміздің... Әрем көп боламыз. Я, болады. Осыны ғана турасаңыз, жеткілікті. Арғарай турамайық қойыңыз. Енді бұл құймаққа біз 500 грамдай айран қосамыз. Дәнеш аға, енді сіз еш қашан жеңіліп көрмеген спортшысыз. 82 рет жаңағы кезесуге шығып, 82 рет жеңіске жеттіңіз. Сыры неде осы жөнді айтып өтсеңіз? Сонда сіз ешкімнен қорқпайсыз ба? Деген бір сұрақ туындайды да, бір қарапайым адамдарда. Негізі 82 рет жеңілмек деп айтады ғой, мен жаңағы осы жаңағы бір жиындарда, бір болды да сондай жағдайлар. Сіз 82 рет жеңілмепсіз, сіз сияқты сұрақтар болады, жаңағы қалай бұның несі қайда, несі бар ма деп, жаңағы сыры бар ма деп. Мен сол кезде қалжыңдап айтамын, мен жаңағы жақсылық ағайымнан естіген бір нем бар еді, үшкен бір ағайымыз бар, біземіз ғой жаңағы. Бір рет жеңілгем деп, сол кезде елдің бәрі таң қалады, сен қалай бір рет жеңілгесің ба сіз мен деп жаңағы. Сонда мен айтамын, әйеліме жеңіп қалғам негіз бір рет деп айтамын. Сол-ақ жеңілгенім ба? Сол жеңілгенім деп. Мәулен Мамыровты білесіздер, жаңағы олимпиаданың жүлдегері ағамыз, сол кісінің қолында өсіп, сол кісінің тәрбиесін алып өскем жаңағы. Ол кісінің еңбек қорғанды айта берсегенде өте көп. Сол кісінен көп тәрбие алдым десем болады. Алмамыз дайын. Осы орайда барлығын алдын ала дайындап қою керек. Өйткені алдын ала дайындап қоймасақ, құймағымыз күйіп қалуы мүмкін. Және де мұқият қарап отырыңыздар, құрметті көрермендер, сіздерде мұқият қарап отырыңыздар. Бүгінгі құймағымыз ерекше, жай құймақ емес. Яғни біз оған алманы қосамыз. Әрине, тағамды дайындау үшін ең алдымен біз индукциялық плитамызды қосамыз. Ең басында қосқан кезде міндетті түрде ол үлкен отта тұр. Тез қыздыру үшін. Енді кішкене ғана май тамызамыз. Осылай бірінші құймағымызды көрейік. Құрметті көрермендер, мінекей аспаздық лига бағдарламасында бізде қонақта Дәнеш Дүнгенбаев. Және де біз өздеріңіз көріп отырғандай, яғни бәлішіміз дайын болды. Құймақтың мінекей ең соңғысын дайындап шығарып қояйық. Мінекей барлығын өшіріп қояйық. Болды. Енді осы
Қазір мынаны дайындап тураймыз. Оған дейін мына қимақтың ішіне әдемілеп қант ұнтағын кішкене ғана бүйтіп әдемілеп қойсақ болады. Тағы да енді даршынды, кішкене ғана даршын сепсек, ол да өзінің бір дәмін береді. Тек даршынды кішкене ғана себу керек. Болды. Мінекей, керемет қимақтар шыққан сияқты. Өздеріңіз көріп отырғандай мінекей Дәнеш аға, қараңызшы. Бір қимақты біз құрметті көрермендер қонжық пішіндес жасадық. Мінекей, егер сізге көрінсе. Ол қимақты біз кімге дайындадық? Балаларға, дұрыс айтасыз, балаларға дайындадық. Еткені балаларға үстіп әдемілеп дайындап берсең, олардың тәбеті ашылып, кәдімгідей тағамның түр-түрін жеуге дайын болып отырады екен. Енді мына ыстық тағамды тәрелкемізге салайық. Болда пісіп қалды, ыстық болып тұр. Енді бәліштің дәмін көреміз. Тауық етінен жасалған, көк жуа қосылған. Мінекей, бәрі келді. Шыққан сияқты. Керемет шықты. Дәнеш аға, көмектескеніңізге көп рахмет. Ал енді көмектестіңіз, енді осы тағамдардың дәмін татып, бағасын беріп. Өзіңіздің пікіріңізді айтасыз. Айран мен алма қосылған құймақ. Жұмыртқаға қант, айран, тұз, ас содасы мен ұн қосып араластырамыз. Майлы табаға құйылған құймақтың үстіне екі тілім алманы салып қуырамыз. Асты қызарған кезде аударып, үстіңгі жағын қуырып аламыз. Піскен кезде үстіне қант ұнтағын сепсеңіз болады. Дәнеш аға, бұл тағамдардың дәмін татпас бұрын ең алдымен викториналық сұрақтарға жауап беруіңіз керек. Яғни, бір минуттың ішінде 8 сұрақ қойылады. Сол сұрақтарға лезде, яғни ойлануға уақыт жоқ, сол арада жауап беруіңіз керек. Дайынсыз ғой? Дайын. Олай болса, бірінші сұрақ. Спортта кімді пір тұтас? Дәулет Тұрлыханов. Керемет. Өнерде ше? Өнерде ұлы адамдарды. Ал енді өміріңізде? Өмірдесі ұлы адамдар. Достарыңыз көп пе? Көп. Сіздің перзенттік боршыңыз? Ата-анама қызметсе, ананың ақшасын ақтау. Керемет. Соңғы рет кімге көмектестіңіз? Құпия десе. Кітап немесе ғаламтор? Қаламтар. Жігітке сұлулық жараса ма? Жараса да. Арманыңыз орындалды ма? Орындалды. Орындалды ма? Керемет. Енді Дәнеш аға, көп рахмет. Жауаптар өте қызықты болған сияқты. Және де 8 емес, одан көп сұрақ қойылған секілді. Енді құрметті көрермендер, мінекей, ал енді біз тағамдардың дәмін татып көрейік, иә? Ал енді көрейік. Жақынырақ тұрыңыз. Сізге былай. Қалай шықты? Керемет шықты ма? Өзіңізге ұнады ма? Ұнады. Енді құймақтың дәмін көрейік. Мен сізге салып берейін. Мынау сізге. Енді бұл қимақты жеу үшін әжеге бір кәдімгідей шай болса ғой дейміз, иә? Ыстық шай, енді қазақ кәдімгідей ыстық шайды жақсы көреді. Осы кейбір басқа бір елге келген кезде кейбірлер біліп жатады, сізге қазақша шай дайындайық па деп кәдімгідей қою, сүті, қою, сөйтіп бір ерекше қазақша шай.
дайындап, осы жерде қимақпен бірге. Қимақ дайын кеше дам. Жақсы болған сияқты, иә? Керемет. Өте нәзік. Керемет. Кәдімгідей өзіме ұнап тұр қимақтың дәмі. Дәмді. Енді, Дәнеш аға, енді бағдарламамыздың керемет дәстүрі бар. Яғни келген қонағымыз, спортшыларымыз өзінің, яғни, жеке фотосына қолтаңбасын қойып, естелікке қалдырып жатады. Олай болса, мінекей сіздің де фотоңызды дайындап қойдық. Кәдімгідей рахаттаны отырсы жүрде. Енді осы фотоға... Тренировкадан кейінгі, иә? Яғни тренировкадан кейін сіз шаршамайсыз. Шаршамайсыз. Тренировкадан кейінгі түріңіз осындай, иә, кәдімгідей. Керемет. Мінекей енді қолтаңбаңызды қойыңыз. Естелікке біздің бағдарламамызға қалдырсаңыз. Үлкен рахмет. Ал енді мінекей керемет. Тарихи сәт деп айтсақ болады, иә? Мінекей құрметті көрермендер. Дәнеш ағамыздың суреті, суретінің үстіне мінекей өзінің қолтаңбасын қойып, бізге естелікке қалдырды. Мінекей өзіңіздің орныңыз осы жерде болады. Дұрыс болған сияқты. Әдемі үлпіріп қой керек. Енді Дәнеш аға, осы бағдарламамызға келіп, сұхбатыңызбен, жаңалықтарыңызбен бөліскеніңізге көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Енді айтарымыз әрине осы жаңағы сізде тәрбиеленіп жатқан жас балалар, спортшы жігіттер, әрдайым осы биік белестерден көрініп, сізді әрдайым қуанта берсін дейміз. Рахмет. Мінекей осымен Аспаздық Лига бағдарламасының кезекті шығарылымы тәмам. Бүгін сіздермен бірге болған мен Мариям Думан және қонағымыз Дәнеш Дүнгенбаев. Олай болса, келесі бағдарламада кездескенше сау, саламатта болыңыздар. Қош болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау.